ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, Сурда аудармашы Самал Жантемір. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ақштағы сапары барысында Карнеги қорының президенті Уильям Бёрнспен кездесті. Бұл шараға ақштың бұрынғы қорғаныс министрі Уильям Перри, ақштың бұрынғы сенаторы Сэм Нан, Калифорния штатының губернаторы Джерри Браун, CNN арнасының негізін қалаушы Тед Тернер мен ГАП компаниясының бұрынғы басшысы Элис Гас қатысты. Кездесуде халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер, сондай Қазақстан мен ақштың жаһандық антиядролық қозғалыс аясындағы ынтымақтастығы талқыланды. Нұрсұлтан Назарбаев бұрынғы серіктестермен кездесті. Олармен Қазақстан-Америка ықпалдастығын одан әрі артыру жолын талқылау мүмкіндігі туғанына ризашылық білдірді. Жалпы Карнеги қоры әлем елдері арасындағы ынтымақтастықты нығайту басты міндеті болып жарияланған коммерциялық емес жекеменшік ұйым. 1910 жылы құрылған қор халықаралық саясат саласындағы ірі сараптау талдау орталығының бірі болып саналады. Мұнымен қоса мемлекет басшысы ақштың қоғам және саяси қайраткерлерімен де кездесті. Өз сөзінде елбасы қазіргі заманға әлем құрылымының проблемалары мен Қазақстанның халықаралық аренадағы рөліне қатысты ой-пікірін ортаға салды. Бізге жаңа мемлекетті нөлден бастап құруға, жоспарлы әкімшілік жүйеден нарыққа, тоталитаризмнен демократияға өшуге тура келді. Қысқа уақыт ішінде мемлекеттілікті нығайту, заманауи нарықтың экономика құру және қоғамды жаңғырту жөнінде зор жұмыстар атқарылды, деді мемлекет басшысы. Жиын барысында Нұрсұлтан Назарбаев еліміз жүзеге асырып жатқан 100 нақты қадам ұлт жоспары туралы да айтты. Мемлекет басшысы Иранның ядролық бағдарламасы жөніндегі халықаралық келіссөздер үдерісіне Қазақстан әрдайым қолдау көрсетіп, оған іс жүзінде қомақты үлес қосқанын атап өтті. Адамзат 21-ші ғасырға бейбітшілік пен жаһандық ынтымақтастықтың жаңа дәуірі ретінде үміт артты. Өкінішке орай барынша қауіпсіз және тұрақты әлем қалыптастыру мүмкіндігін жіберіп алды. Әлемге тағы да қауіп төніп тұр, оны елемеуге болмайды. Бұл қатер жаһандық ауқымдағы жойқын соғыс, деді мемлекет басшысы. Бокстан әлем чемпионы Геннадий Головкин Экспо 2017 көрмесінің елшісі атанды. Құрметті атақты спортшыға Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Вашингтонда салтанатты түрде табыстады. Ахметжан Есімов Қазақстанның мақтанышына айналған боксшы елімізде өтетін дүниежүзілік көрмені халықаралық аренада абыроймен таныстыратынын атап өтті. Оның жеткен жетістігі әлем халқын көрмеге қызықтыра түсетінін сөз етті. Айта кетейік, бұған дейін ғарышкер Айдын Айымбетов пен Астана Про Тим велокомандасының капитандары Винченцо Нибали және Фабио Аро Экспо 2017 көрмесінің елшісі атанған болатын. Хочу поблагодарить за доверие. Маған сенім артқандарыңыз үшін шексіз ризамын. Сол үшін алғыс айтамын. Көк байрағымызды көкке көтеріп, Қазақстанымызды таныстырып, еліме жеңіс сыйлау мен үшін зор абырой. Геннадий Головкин Вашингтонда елбасымен де кездесті. Мемлекет басшысы боксшыны Экспо 2017 көрмесінің елшісі болуымен құттықтап, жаңа табыстар мен рекордтарға қол жеткізуіне тілектестік білдірді. Ал Геннадий Головкин бокстың және жалпы спорттың дамуына үлес қосып көңіл бөліп отырған үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа алғысын айтты. Өзге де тақырыптар. Сынға емес сапаға жұмыс істеп, жағымсыз фактілерді жасыруды доғару керек. Бүгін үкімет басшысының орынбасары Дариға Назарбаева әлеуметтік нысандардың қызметімен танысу барысында осылай деді. Елордадағы номері 10-шы емхананың тұрғындарға қаншалықты тиімді екенін бағамдаған премьер-министрдің орынбасары заманауи құрылғылардың қауқарын да көріп шықты. 2014 жылы іске қосылған мекеме қазір бір ауысымда 500 науқасты қабылдап 85 мың адамға қызмет көрсетіп отыр. Дәрігерлердің айтуынша, көптің уақытын үнемдеу үшін үйде отырған адамның кеңес алуына және онлайн дәрігерге жазылуына бар жағдай жасалған. Болашақта қазақстандықтар тіпті туберкулез белгілерін анықтау үшін флюорографияға түспей-ақ оны қан арқылы біле алады. Алда осында жаңашылдықтардың күтіп тұрғанына көз жеткізген Дариға Назарбаева сала мамандарына бірқатар тапсырмалар жүктеді. Жоспарлы медициналық тексеріске халық келмеген соң дәрігерлер өздері өз статистикасын ойдан шығара салады. Біз неге үнемі жағымсыз факторлерді жариялауға жасқанамыз? Мүмкін сапаны бағалау өлшемін өзгерту қажет шығар. Проблемаларды ашып, ашығын айтпаған соң күрмеуі күрделі мәселелер құрдалана береді. Нәтижесінде түйткіл жоқ деген сайын тиісті қаржы да аз бөлінеді. Премьер-министрдің орынбасары сонымен бірге Елордадағы кәсіби техникалық колледждің тыныс-тіршілігімен де танысты. Аспаз, даяшы, инженер, тігінші сынды мамандарды даярлап шығаруға мұнда барлық жағдай жасалған. Техникалық мамандық қашанда сұраныста екенін жеткізген Назарбаева Экспо көрмесі қарсаңында жастарға ағылшын тілін жетік меңгеруге кеңес беріп, колледж оқытушыларына сәттілік тіледі.
Елімізге Ресей, Франция, Беларусь және Украинадан әкелінетін импорттық өнімдердің сапасы нашар. Тұтынушылар құқығын қорғау жөніндегі комитет осындай хабар таратты. Зертханалық тексеру кезінде импорттық сүт, ірімшік, май және йогурт сынды өнімдерге өсімдік майының қосылғаны белгілі болды. Бұл аз десеңіз құрамынан каприл, линол, капон сынды химиялық қышқылдар да анықталған. Демек шетелдік өндірушілер тиісті техникалық талапты бұза отырып, сапасыз тауарларын елімізге тасымалдап келген. Енді олардың өнімдері түгелдей тәркіленеді. Әтегетек, сапасыз тауарлардың атауы мен тізімін тұтынушылар құқығын қорғау жөніндегі комитет ресми сайтында жариялап отыр. Есірткі контрабандасы үшін Қытайда сотталған біздің елдің екі азаматшасы Бейжін қаласынан бүгін Алматыға жеткізілді. Шетелде кесілген өмір бойғы жазаларының орнына енді олар Қазақстандағы түзеу мекемелерінің бірінде 15 жыл темір тордың арғы жағында отыратын болды. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Ұзақ уақыт Қытай түрмесінде болған оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары Жарадат Омарова мен Виктория Зеленкина осыдан 6 жыл бұрын дәл осы Алматы әуежайынан Үндістан мен Бангладеш арқылы үлкен көлемдегі есірткіні алып аспанасты еліне жол тартқан. Олардың айтуынша, есірткіні табыстаған Өзбекстан азаматы діттеген жерге жеткізгендер үшін 2000 ақш долларын төлеймін деп уәде берген. Алайда жасыл қағаздың орнына аңқау әйелдер өмірлік жазаны мойындарына іліп кете барған. Бейжің әуежайында қолға түскен оларға 7 айдан кейін сот болады. Журналистердің сұрақтарына жауап берген Виктория Зеленкина тағдырына қол ұшын созған жандарға алғыс айтып, көзіне жас алды. Ең біріншімен президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлына рахмет айтамын. Алғысым шексіз. Сондай-ақ елге оралуымыз үшін көп күш салған елшілерге де рахмет. Елшілермен бас прокуратура өкілдерінің еңбегі ерен расында. Қытайда есірткі контрабандасы қатаң жаза кесілетін ең ауыр қылмыс түрі болып саналады. Отандастарымызды елге қайтаруға 6 жыл уақыт кеткен. Бұл бірінші кезекте еліміздің сыртқы істер министрлігі елшіліктің еңбегі. Олар шетелдегі Қазақстан азаматтарының құқықтарын қорғау мақсатында үлкен жұмыстар атқаруда. Біздің сот Қытай сотының үкімін тану және орындау туралы қаулы шығарғаннан кейін Қытай тарапы біздің елдің 6 азаматын қайтаруға келісім берді. 4 азамат наурыз айында елге оралды. Қазіргі уақытта Қытайда Қазақстанның 10 азаматы жазасын өтеуде, тағы 13 адамның ісі тергеуде жатыр. Олардың көбі есірткімен сирек кездесетін жәндіктер контрабандасы үшін ұсталғандар. Біздің елшілер оларды Қазақстанға әкелу үшін Қытай тарапымен келіссөздер жүргізіп жатыр. Гүлжан Көленқызы, Асқар Серғалиев, Айдар Абдешев, 24 кезет, Алматы. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Көліктесе ішкен асын жерге қоятын жандар үшін Нью-Йоркта ұйымдастырылған халықаралық автокөрмеде оқыс оқиға болды. Тапсырыс бойынша әзірленген Porsche 911 Turbo темір тұлпары көпшіліктің көз алдында отқа оранған. Жалын көп ұзамай сөндірілгенімен қымбат көлікке айтарлықтай зақым келді. Ал маңайдағы адамдар мен өзге көліктер зардап шекпеген. Алдын ала болжам бойынша оттың шығуына электр сымдарында кеткен ақау себеп болған. Қазір мамандар шығын көлемін есептеп жатыр. Айта кету керек, Нью-Йорктағы бұл автокөрме осымен 116 рет ұйымдастырылып отыр. Мұнда 1000-ға жуық машина қойылған. Брюссельдің Завентем әуежайы өз жұмысын қайта бастауға дайын. Бұл туралы оның басшысы Арно Фейсті мәлімдеді. Айтуынша, бүгін әуежайдың тек 20% ғана жұмысқа кіріседі. Бұрын сағатына 5000 адамға қызмет көрсетуге қауқарлы мекеме әзірге 800 жанға ғана қызмет көрсетпек. Нысанның бұрынғы режимге толықтай көшуіне полицейлер кәсіподағының ереуілі де кедергі болып тұр. Олар қауіпсіздік мақсатында әуежайдағы тәртіп сақшыларының санын арттыруды, көшелердегі жалпы залға кірмей тұрып тексеруден өткізуді және автокөліктердің терминал кіреберісіне қатты жақындамауын талап етіп отыр. Еске сала кетейік, 22 наурыз күні Брюссельде 3 бірдей жарылыс болды. Олардың екеуі осы әуежайда, ал үшіншісі Мальбек метро станциясында тіркелді. Салдарынан 32 адам ажал құшып, 300-ден астам тұрғын жарақат алды. Армениядағы жерасты үйінің сырын әлі ешкім тапқан жоқ. Туристерді де құпияға толы осы мекен қызықтырады. Шағын ғана ауылда орналасқан жерасты үңгірі Левон Аракелянның үйінде орналасқан. Оның авторы да өзі. Сырға толы жерді өз көзімен көріп келген тілшіміз толығырақ айтып береді. Ереванға жақын орналасқан Аринж мекенінде 21-ші ғасырдың үңгір лабиринті бар. Архитекторы Левон Аракелян. Аңызға сенсек, Левон шебердің жұбайы жер қойма қазып беруін сұраған екен. Нәтижесінде әртүрлі деңгейде орналасқан төбесі 8-7 залы бар лабиринт пайда болыпты.
Автор жерасты үңгірін қазуға геодезия құрал жабдығынсыз, сызбасыз кіріседі. Дегенмен жасаған дүниесінде мүлт кеткен жері жоқ. Қазір мұнда келушілердің қарасы көп. Туф және базальтпен мәнерлеп қапталған көптеген дәліздер көрер көзді таң қалдырады. Инженерлер мен архитекторларды да тамсандыратын осы көрініс. Ғалымдар шебер 23 жылдың ішінде жалғыз өзі қолда бар құралдар мен зілбалға, балға және кескішпен осыншама жұмысты қалай істеген деген сұраққа жауап таппай келеді. Оның құрылысшы деген білімі болмаған, соның өзінде ауа алмасып тұратын жүйені ойлап тапты. Үңгірдің ең төмен деген жерінің өзінде таза ауа бар. Мұндағы температура жыл бойы плюс 7, минус 10 градус. Міне мынау жаңа айтқан вентиляция шахтасы. Бұл үңгірге түскен туристер ертегілер әлеміне тап болғандай күй кешеді. Онда жүріп тұратын жолдардың барлығы сафир шамдарымен қамтылғандықтан алған әсеріңіз еселене түседі. 21 метр тереңдікте, ұзындығы 150 метр болатын дәліздің аса қасиеті деп саналатын нүктесі де бар. Міне, мына жер үшін біз бұны ғибадатхана дейміз. Осы жерде Левон мырза шаршағанын басып 3-4 минут отыратын болған. Сол кезде күш қуатым бойыма келеді деген екен. Тынығып болған соң жұмысқа кіріскен. Сол кезде ол бұл жердің магнитті аймақ екенін білсе керек. Кейін физика ғылымының мамандары келіп мұнда өлшеу жұмыстарын жүргізді. Олар магнитті жер екенін растады. Шаршап шалдыққан адам осы жерге бірер сәт отырса болғаны, бойына қуаты келеді деседі. Үңгірдің соңына дейін қазылмай қалған тұстары да бар. Алайда халық арасынан шыққан сәулетшінің 13 немересі атасының ісін жалғастыра алады. Дегенмен Левон Аракелян бұл жерасты әлемін не үшін жаратқанын ешкімге айтпай өмірден өтті. Енді бұл құпияны білудің керегі жоқ шығар. Біреулер айтады, бұл жер жоғарыда, жердің бетінде бірдеңе бола қалса, адамдар осында тасалауға арналған деп. Фариза Шамши, Лаура Жусупбекова, Аванеса Капян, 24 кезет, Армения. Үрей мен үміт орындалмаған армандар. Грекия шекарасындағы Дамини ауылында жарқын болашағы іздеп босқын атанған 14 мың мигрант адам төзгісіз жағдайда өмір сүріп жатыр. Есігін таршапқан Европа босқындарды кіргізуден бас тартты. Ал шекарада қалған мигранттар енді қайда барарын білмейді ал. Бір күнде үйін жоғалтып далада қалған босқындардың өмірі енді не болмақ? Арнамыздың Европадағы меншікті тілшісі керексіз қалған мыңдаған адамның жанайқайын тыңдап қайтты. Бүгін сағаты 20:50-де Шолпан Найманбаеваның арнайы репортажын жіберіп алмаңыздар. Енді назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Таңертеңгі және күндізгі саудаға сәйкес айтарлықтай өзгеріс бола қойған жоқ. Яғни 1 доллардың құны 342 теңге 49 тиынға тең. Сауда-саттықтың жалпы көлемі 115 миллион доллардан асқан, оған 22 трейдер қатысты. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.